Sosbalakka salınğan pandemiya, kıspak kalğan kımbatşılık, kıldıraudıñ şegine jetken tenge jäne rekordtı dengeydegi inflyatsiya. Karjı narığı üşin 2021 jıl tağı nesimen esti kaldı? Almatlıq erpesim jäne Abdibek osı sawaldarga jawap izdep öz kortyntısın äzirledi. Биыл кымбатчылык кысып, инфляция рекордтук деңгээлге жеткен жыл болду. Кунсуздануу көрсөткүчү казанда 8,19%га дейин көтөрүлдү. Сарапчылардын айтуунча, инфляциянын өсүү әлемдик үрдүс. Сонун катар карантиндик чектөөлөр жеңилдеп, искерлик белсенділіктің артуу да инфляциянын өсүүн тездетти. Улттук банктын экономиканы каржыландыруу бағдарламалары мен пандемия салдарын жоюуга бөлүнген улттук кордун трансферттери айналымдагы акча массасын көбөйтүп жиберди. Салдарынан инфляция да өстү. Инфляциянын өсүмүнө карайтын болсак да, негизинде жылдын башынан бери карай өтө үлкөн рекордтук көрсөткүчкө кол жеткизди. Жана де ал Улттук банктын бекиткен о бастагы дализден асып кетти. Бунун өзү белгилүү дарежеде Улттук банк өзү де ал инфляцияны азыктай алмагандыгын мойындады. Энди президенттин тарапынан нақты тапсырма болду. Осы инфляцияны азыктоо боюнча жана келесі жылы сол дализдин шегине карай кайтадан оралтууга нақты тапсырма берилди. Осыдан кейін Ұлттық банк базалық ставканы қатарынан 3 рет көтеріп 9,175%-ға дейін жеткізді. Сондай-ақ орталық банктің инфляцияға қарсы таргеттеу саясатының арқасында қолдырау көрсеткіші қарашада 8,17%-ға дейін тежелді. Ал азық-түлік инфляциясы 11,14%-дан 10,19%-ға дейін азайды. Алайда бәрібір халық қымбатшылықтың зардабын тартуда. Жекелеген тауарлар 2-3 есеге дейін қымбаттаған. Если говорить о предложении, то внутри страны у нас были... Биыл құрғақшылық болып мал қырылды, ал сыртқы нарықта мұнай бағасының тұрақсыздығы ұсыныс инфляциясын өсірді. Ковидтік шектеулерге байланысты тауар жеткізу тізбектері бұзылды. Сондықтан ұсыныс пен сұраныс факторы инфляцияны көбейтті. Ұлттық банктің дәлізінен де асып кетті. Теңге жыл басынан бері шамамен 3%-ға құлдырады. Қазақстан қор биржасындағы бүгінгі кешкі сауданың қорытындысы бойынша 1 доллар 431 теңге 67 тиынға бағаланды. Ресми бағам түскенмен айырбас бекеттерінде көк қағаз 435 теңгеге саудаланып жатыр. Ұлттық банктің таратқан мәліметіне сүйенсек, қазір дамушы елдердің валюталары күшеюде. Себебі омикрон штамын жұқтырған науқастардың ауруханаға түсу ықтималдығы төмен. Сондықтан әлемдік нарықтардағы қысым азайып, мұнай бағасы өскен. Сәйкесінше төл валютамызда сәл қымбаттады. Дей тұрғанмен сарапшылардың айтуынша, Ұлттық банк бағамды бақылауда ұстайды. Биыл бір рет интервенция жүргізді. Былтыр 4 рет интервенция болғанын ескерсек, онда биылғы бағам тұрақты болды деуге болады. Диапазоне там 1-2 дня. Бірек күннің ішінде теңгенің бірден күшеюі немесе бірден құлдырауы қалыпты жағдай. Мұндай кезде дүрбелең болып кетпеу үшін Ұлттық банк теңгенің динамикасын үнемі бақылауда ұстайды. Сондықтан теңгенің плюс-минус 1-2 теңгеге құбылуы бұл қалыпты жағдай. Төлем балансындағы теріс сальдаға қарап, біздің экономиканың мұнайға қаншалықты тәуелді екенін көреміз. Қазір мұнай қымбаттағанның оң әсерін байқап отырмыз. Биыл ел экономикасы 3,19%-ға дейін өсті. Алайда былтыр 2,8%-ға минусқа кеткенін ескерсек, биылғы таза өсім бар болғаны 1%-дің төңірегінде. Бұл салыстырмалы түрде алғанда төкте емес. Демек биыл ұлттық қордың трансферттерінің арқасында күн көрдік деген сөз. Біз былтыр 2021 жылды жақсырақ болар деген үмітпен қарсы алған едік. Алайда іс жүзінде 2020 жылға нүктеден кері кетпесек, алға аса жылжи қоймадық. Келер жылды да тағы да позитивті көңіл күймен қарсы алғалы отырмыз. Бірақ келесі жылы Қазақстан экономикасын басқа тәуекелдер күтіп тұр. Жәния Абдыбек, Данияр Мөптекеев, Атамекен, Бизнес арнасы, Алматыдан.